Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел және сурд аудармашы Самал Жантемір. 6-шы шақырылған парламенттің 3-ші сессиясын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ашып берді. Қос палатаның бірлескен отырысына үкімет басшысы мен министрлер кабинетінің мүшелері түгел қатысып жатыр. Елбасы қызметтеріне қайта кіріскен депутаттардың жұмысына сәттілік тілеп, нақты тапсырмалар жүктеді. Нұрсұлтан Назарбаев әсіресе жаңғырудың мәнін елге жете түсіндіру басты міндеттердің қатарында екенін тілге тиек етті. Айта кетейік, өткен сессияда парламент қоржынындағы 111 заң жобасының 84-і қаралып қабылданды. Депутаттардың бастамасымен бір жылда 15 заң жобасы дайындалған. Жаңғыру үрдісі негізгі үш сала: экономикалық, саяси және рухани бағыттар бойынша өрбуде. Әрбір мемлекет осы үш мәселені көңілде ұстап өсетін өркендейтін болады. Бұл реформалардың негізінде біз Қазақстан 2050 стратегиясындағы мақсаттарымызға жетеміз. Түпкі мақсатымыз 30 өркендеп өскен елдің арасында болу. Үшінші сессияда осы жақсы үрдістерді жалғастырып, қарқынды әрі сапалы жұмыс істеуіміз керек. Алдымызда талай сүбелі шаруалар тұр. Басталған келелі істерді әрі қарайда заңнамалық қамтамасыз ету қажет бәрімізге. Сондай-ақ жан жақты жаңғырудың мәні мен мақсатын елге жете түсіндіріп, оған халықты жұмылдыру да басты міндеттердің қатарында. Депутаттар өзге билік тармақтарыменен және халықпен тығыз жұмыс істеп, ел сенімін ақтайтынына кәміл сенемін. Қазақстанның алып аумағы мен құбылмалы климаты баламалы қуат көздерін алуға өте қолайлы. Сондықтан Италия мамандары осы бағытта бірлескен жобаларды жүзеге асыруға мүдделі. Астанада өтіп жатқан бизнес-форумда қос елдің кәсіпкерлері саланы дамытуға қатысты негізгі тетіктерді талқылап, ортақ келісімдер жасады. Жалпы Италияда ішкі қажеттіліктің 25% баламалы қуат көздері арқылы жабылады. Ал елімізде бұл көрсеткіш 1% шамасында. Бірақ осындай бірлескен жұмыстардың нәтижесінде кәрі құрлық елдеріне жетуге болатындығына сенімді отандық мамандар. Мы их догоним при условии решения вот этих больших проблем. Елімізде баламалы қуат көздерін дамытуға барлық жағдай жасалып жатыр. Ең бастысы, негізгі мәселелерді заң тұрғысынан реттеп, оған шағын кәсіпкерліктің де қызығушылығын арттырғымыз келеді. Бұл тұрғыда италиялық әріптестерімізден үйренеріміз көп. Бүгінгі бизнес-форумға Италияның 30-дан астам компаниясының өкілдері келді. Олар жергілікті әріптестерімен бірнеше бағыт бойынша ынтымақтастық орнатты. Біз тек Қазақстанға инвестиция салып қана қоймай, қазақстандық инвесторларды да Италия нарығын зерттеуге шақырамыз. Қазақстан алғаш рет оңтүстік шығыс Азия елдері қауымдастығының көрмесіне қатысады. Бір белдеу, бір жол стратегиясындағы маңызды орны мен негізгі сауда экономикалық әріптес ретінде Қазақ елін Қытай тарапы арнайы шақырып отыр. Нанин қаласында өтетін шараға үкімет делегациясы мен іскер топ өкілдері келеді. Қытай АСИАН экспосының аясында бірінші рет аймақаралық форум жоспарланған. Сондай-ақ мемлекеттік имидж мен бірегей тауарларын таныстыратын іс-шаралар өтеді. Қазақстан ауыл шаруашылығы, инвестиция, туризм және мәдени тақырыптарымен шектеліп қалмайды. Бір белдеу, бір жол бағдарламасындағы мүмкіндіктерін көрсетіп, бизнес әлеуетін паш етеді. Осымен 14-ші мәрте өтетін оңтүстік шығыс Азия елдері қауымдастығының көрмесі қыркүйектің 12-сі мен 15-і аралығында Нанин қаласында болады. Бір белдеу, бір жол стратегиясы жарияланғаннан кейін Қазақстан тек Қытаймен емес, оңтүстік шығыс Азия елдерімен де экономикалық қарым-қатынасты нығайтып келеді. Сондықтан осы көрмеге арнайы шақырып отырмыз. АСЕАН қауымдастығы мен қытайлық кәсіпкерлер Қазақстанның көрмеге қатысуын жоғары бағалап отыр. Біз де сіздердің павильондарыңызда басты назарда ұстап, қазақстандық делегацияға VIP қызмет көрсетуді жоспарлап отырмыз. Бейжіңде Астанаға қош келдіңіз роуд-шоу өтті. Оған екелдің туристік операторлары мен ұлттық әуе компаниялары қатысты. Бұған дейін мұндай таныстырылым Иран, Әзербайжан, Грузия, Украина және Беларусь елдерінде де өткен. Ал Қазақстанда жарияланған Қытай туризмі жылы отандық туристік агенттіктер үшін қаншалықты тиімді болды? Тілшіміз тарқатсын. Басты сәлемі, қарының тоқ па дейтін қытайлар үшін тамақтың дәмді болуы өте маңызды. Сондықтан Бейжіңдегі Welcome to Astana Roadshow-ына келгендерге қазы мен қымыз ұсынылды. Қатысушылардың көңілі де, өздері де тоқ бүгін. 20-дан астам жергілікті туристік операторға елорданың көрікті жері, негізгі туристік пакеттер таныстырылды. Саяхаттаушыларға рәсімделетін визаның мүмкіндіктері айтылды.
Мне Пекин қаласынан кейін Суджоуға барамыз. Бұдан кейін Ресей мемлекетінде өткізбелі жатырмыз. Бұл роуд-шоу Қытай мен Қазақстан басқа да мемлекеттердің арасында жаңа және екпінді серпін береттеп сенімдеміз. Мұндай шаралардың өзара туристік қарым-қатынасқа тың серпін беретінін қытайлық компанияларда мойындайды. Мәселен, Бейжіңдегі мына туристік агенттік тек тамыз айында 60-қа жуық саяхаттаушы жіберген. Болашақта екі ел арасындағы туристік байланыстың нығайып, табыстың еселене түсуінен үмітті. Біздің компанияның Бейжіңде 47, ал Қытай бойынша 35 бөлімшесі бар. Былтырдан бері қазақстандық әріптестермен келісім шартқа отырып, жұмыс істей бастадық. Тек тамыз айының басындағы алғашқы топта 57 турист болды. Жарнамада негізінен Астана Экспо көрмесіне басымдық бердік. Биыл туристерге виза беру жеңілдетілді. Бұл бізге көп көмектесті. Мен достарымның кеңесімен Астананы аралап қайтуды жөн көрдім. Бір жақсысы, биыл Қытайдың Қазақстандағы туризм жылына байланысты туристерге біраз жеңілдіктер қарастырылған екен. Қытай сыртқа шығатын туристер саны бойынша әлемде алдыңғы қатарда. Өткен жылы бұл елден 135 миллион саяхаттаушы шет мемлекет аралап, 261 миллиард доллар қалдырып кеткен. Туризмнен түсетін осы толағай табыстан Қазақстан да үмітті. Нұрбек Бекен, Жансуй, хабар 24. Қытайдан. Әлем жаңалықтарына ойсақ, Лос-Анджелес қаласының маңайында өрт өршіп тұр. Жалын қазірдің өзінде 3,5 мың гектар аумақты күлге айналдырды. Шаһар мэрінің айтуынша, бұл Лос-Анджелес тарихындағы ең алапат от. 500 маман және бірнеше тікұшақ жалынды өшіруге тырысқанмен өрттің 10% ғана сөнді. Сол аумақта 700-ден астам құрылыс нысаны бар. Маңайдағы елді мекенге де қауіп болғандықтан жүздеген адам көшірілді. Тағы бірнеше жол жабылған. Мамандардың айтуынша, тілсіз жауды өшіруге ауа райының қолайсыздығы да кері әсер етіп тұр. Осы күндері аймақта ауа температурасы 38 Цельсий градусқа дейін жоғарылап, жел тұрған. Әзірге табиғи апаттан қаза тапқандар мен жараланғандар туралы мәлімет жоқ. Қытайдың оңтүстігіне Мавар тропикалық алапат дауылы соқты. Осыған байланысты аймақтардағы қауіп деңгейі көтеріліп, азаматтық әкімшілік министрлігі апатқа қарсы шұғыл шараларды қолға алды. Ал секундына 20 метр жылдамдықпен соққан дауыл қазір Гуандун провинциясына жеткен. Ауа райын болжау қызметінің айтуынша, алай дүлей дауылмен бірге жаңбыр нөсерлетіп, су тасқыны жүруі мүмкін. Айта кетейік, соңғы 2 аптада Қытайдың осы өңірлерімен Макао және Гонконг арнайы әкімшілік ауданы 2 бірдей алапат дауылды басынан кешірді. Табиғат апатынан 16 адам қаза тауып, ел экономикасына орасан зор шығын келді. Оңтүстік Корея Пхеньянның ядролық қаруды сынақтан өткізуіне байланысты баллистикалық зымыранмен әскери жаттығу өткізді. Шараға шабуылдаушы ұшақтар қатысып, зымыран Жапон теңізіндегі шартты нысанды атып түсірді. Әскерилердің айтуынша, нысана көрші бауырлас елдің солтүстігіндегі Пхунгери ядролық полигонына дейінгі қашықтықты негізге алған. Айта кетейік, кеше солтүстік Корея сутекті оқ тұмсығы бар құрлықаралық баллистикалық зымыранды сынақтан өткізді. Ядролық сынақ өткізу туралы бұйрықты ел басшысы Ким Чен Ын берді. Пхеньянның мәлімдеуінше, ядролық сынақ кезінде қоршаған ортаға ешқандай сәуле тарап, зиян келмеген. Германияда 42-тің 24-ті күн өтетін парламенттік сайлаудың алдында канцлер Ангела Меркель мен оның негізгі қарсыласы Мартин Шульцтің арасында теледебат өтті. Бұл саяси дода алдындағы жоспарланған жалғыз пікірталас. Сарапшылар теледебат қазір қай партияға дауыс берерін әлі білмей отырған сайлаушылардың көз қарасын өзгертуде маңызды рөл атқаратынын айтады. Шарадан кейін жүргізілген сауалнамаға қарағанда, Германияның қазіргі үкімет басшысы Ангела Меркель социал-демократиялық партияның өкілі Мартин Шульцті жеңген. Өткені пікір сайысты көргендердің басым бөлігі Меркель ұстанымының сенімді болғанын айтады. Ал екі саясаткердің кездесуде талқылаған басты тақырыптарының бірі миграциялық дағдарыс пен Түркияның Еуропалық одаққа мүшелігі болды. Мен Түркияның Еуропалық одаққа кіруін қолдаған емеспін. Сондықтан бұл мемлекетке кандидат ел ретінде көрсетілетін көмекті тоқтатуды сұраймын. Егер мен канцлер болсам, Түркияның Еуроодаққа кіруі туралы келіссөзді тоқтатуды ұсынар едім. Өйткені Анкара шектен шығып кетті. Бірақ біз оны еуропалық әріптестерімізбен бірге шешуіміз керек.
Еуразиялық экономикалық одақ аймағында балық өнімін сатушыларға қойылатын талап күшейді. Енді балық қаптамасында мәліметтер толық болуы тиіс. Тіпті тағамға қосылған мұздың да салмағы көрсетілуі шарт. Сонымен қатар қатырылған балықты салқындатылған деп, немесе қаптамасын ауыстырған саудагерге жаза қатаң. Ірі көлемде айыппұл салынады. Сондықтан балық бизнесімен айналысқандар ережені бұлжытпай орындауы тиіс. Дегенмен осы күнге дейін ескі талап бойынша жұмыс істеп келген кәсіпорындардың жаңа талапқа бейім делуіне 2 жыл уақыт берілді. Олар өз өнімін 2019 жылға дейін саудалай алады. Одан кейін жаңа ереже бойынша жұмыс істеуі шарт. Мұндай техникалық талапты одаққа мүше 5 мемлекеттің мамандары мақұлдады. Жаңа ереже тұтынушылар үшін өте тиімді. Астың тазалығын алаңдамайды, әрі бағасы да қол жетімді болады. Не секрет, что зачастую рыба продавалась у нас с повышенным содержанием льда. Қазір саудаланып жатқан балық өнімдерінің құрамында мұздың көп екені, яғни 3-тен 1 бөлігінің мұз екені құпия емес. Енді мұндайға жол берілмейді. Арнайы талаптар әзірленді. Дайын өндірілген балықтың құрамында мұз 5%-дан, шаян тәрізді өнімдерде 7%-дан аспау керек. Сонда тұтынушылар сапалы әрі қауіпсіз өнімге қол жеткізеді. Хабар 24 арнасының 5 жылдығына арналған құттықтау кәрі құрлықтағы Италиядан де келіп жатыр. Арнамыз халықаралық тілшілер қосын ашқалы бері көк жиегі кеңейіп, жерорта теңізінің жағалауындағы бұл елден де әріптестермен жаңа дос тапты. Қазақстанда тәулік бойы жаңалық тарататын алғашқы арнаның ұжымын Римдегі іргелі оқу орындарының бірі Гвидо Карли атындағы халықаралық әлеуметтік ғылымдар университеті құттықтады. Белді білім ошағының білгір мамандары Хабар 24 арнасымен бірнеше жылдан бері әріптестік орнатып, елімізде және әлемде болып жатқан саяси, әлеуметтік оқиғаларға қатысты өз пікірлерін білдіріп тұрады. Аугури, бон комплеанно. Туған күндеріңіз құтты болсын. 5 жыл көп уақыт емес әрине. Бірақ сіздердің бастамаларыңыз керемет. Тәулік бойы жаңалық тарататын телеарна деген атқа лайық болу үлкен нәтиже. Қазақстандағы басты ақпараттық арнамен әріптестік орнатқанымызға қуаныштымыз. Республика дамудың даңғыл жолына түскен әлемдегі ең үлкен елдердің бірі. Ол тек Азия, Қытайға ғана емес, Еуропаға да көп көңіл бөледі. Осындай мемлекеттің ақпараттық саласына үлес қосқанымызды біз мақтан тұтамыз және әрқашан бірлесе жұмыс істеуге әзірміз. Семейдегі Қазақ гуманитарлық заң инновациялық университетіне биыл мемлекеттік серпін бағдарламасымен оңтүстік облысынан 207 студент оқуға келеді. Оларды сапалы біліммен қамтамасыз ету үшін барлық жағдай жасалған. Толығырақ тілшіміз Болат Көкенайұлы баяндайды. 5000-нан астам студент білім алып жатқан Семейдегі Қазақ гуманитарлық заң инновациялық университеті аймақтағы ірі оқу орындарының бірі. 1998 жылы іргетас қаланған білім ордасында 30 шақты мамандық бойынша мамандар даярланады. Университет жетекшілері оқытушылардың біліктілігін арттыруға жіті мән береміз. Әсіресе елбасы жолдауында айтылғандай жаһандық бәсекеге төтеп беру басты міндетіміз дейді. Біз биыл мына кәсіптік бағдар беру бағытында фаундейшндерді ашу. Былайша айтқан кездерде оқушыларға тек қана мамандық жөнінде ақпарат беру. Мамандық жөнінде даярлау емес, оларды ағылшын тілінде және әлемдік тілдерде игере алатын, сол тілдерде білімін ертең тереңдете алатын мамандар даярлау біздің университетіміздің басты мақсаты. Академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша соңғы жылдары 400 студент Чехия, Түркия, Қытай, Болгария, Польша сияқты мемлекеттерде білім алып келіпті. Ал жаз айларында 100-ден астам оқытушы шетелдерде арнайы тағылымдамадан өтеді. Семей қаласының орта білім саласында да игі жаңалықтар көп. Жаңа оқу жылында 600 және 1200 орындық қос мектеп пайдалануға берілмек. Облыста былтырдан бері 3 тілді оқыту жүйесіне байланысты ұстаздардың біліктілігін арттырудың арнайы бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Номер 5-ші Шәкәрім атындағы гимназия, 6-шы гимназия, 22-ші мектеп лицей, 38-ші мектеп лицей, тағы да басқа қаладағы орта мектептер. Олардың ең негізгі өздеріне қойған мақсаттары ол оқушылардың алдын ала 11-ші, 10-ші сыныпқа дейін жеткенге дейін биология пәнінен химия, математика пәндеріндегі терминдерді ағылшын тілінде меңгеру. Жастың аты жас, олардың оқуға деген талпынысы, олардың болашаққа деген талпынысы өте жоғары, олардың тілге деген талпынысы өте жоғары. Биыл 1-ші және 2-ші сынып оқушылары аптасына 5 күн оқиды. Сол сияқты бірнеше пәндер кіріктіріліп оқытыла бастайды. 7-ші сыныпқа дейінгі оқушылар үшін бейнелеу және еңбек сабақтары негізінде
бейнелеу еңбегі деп аталатын жаңа пән пайда болады. Болат Көгінайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Қазақстанда тәуелсіздік алғалы бала туу көрсеткіші 60% артқан. Игі нәтижені жетілдіру мақсатында жыл сайын бір реттік ақы көлемі артып келеді. Шығыс Қазақстанда шілде айынан бері 3,500-ға жуық отбасы еселенген жәрдемақыға қол жеткізді. Халық саны жөнінен 4-ші орынға тұрақтаған өңір ахуалы жайлы тілшіміз Мерей Мұратханқызы тарқатады. Шығыс Қазақстанда жыл басынан бері 15,000-ға жуық сәби дүниеге келген. Бақыттан алардың қуанышын 7 кейін 20% артқан жәрдемақы көлемі де еселеді. Әр баланың өз несібесі бар. Үшінші перзентін дүниеге келген Альмира Қапатова да жағымды жаңалықтың отбасы үшін тосынсый болғанын айтады. Жәрдемақы өскеніне мен қуаныштымын. Өйткені бала кішкентай болғандықтан оған дегенде бәрі керек. Больницаға да апарамыз. Киім кешекті, подгузники бәрі керек, сондықтан мен қуаныштымын, 75,000 болған, енді мен 86,000 алдым еді. Арасындағы мөлшерімде мен қуаныштымын. Қазақстанда бала туғанда берілетін бір реттік жәрдемақы үшін қазынадан қосымша 1,800,000,000 теңге бөлінген. Сәбилі болған отбасы қажет құжаттарды халыққа қызмет көрсету орталықтарында ресімдей алады. У нас очень большая халыққа қызмет көрсету орталығы таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін үзіліссіз жұмыс істейді. Бұл халық үшін өте тиімді. Сәбилі болған аналар кез келген уақытта бізге келіп құжат рәсімдеуіне болады. Сондай-ақ перзентханаларда да осындай қызметтер көрсетеміз. Жыл басынан бері Шығыс Қазақстанда 11,215 сәбиге 7% көлемінде бір реттік жәрдемақы төленген. Шілде айынан бастап бұл мөлшер тағы 20%-ға артты. Жағымды жаңалық көпбалалы аналар санын арттыруға сеп болмақ. Жалпы 1-ші, 2-ші, 3-ші балаға дейін 86,000 теңге алады, 4-ші балаға дейін 142,000 теңге алады. Бүгінгі дейін осы жәрдемақыны облыс бойынша 3,500 отбасы алды. Сәбилердің көбейгені елдің түлегені, халықтың әлеуметтік ахуалын түзеу мақсатында жүзеге асып жатқан бағдарламалар өз жемісін бере бастады. Мерей Мұратханқызы, Аслан Төлепов, Өскеменнен, Хабар 24. Қызылордада егде тартқан ата-анасынан безінгендер көбейді. Соңғы 2 айдың өзінде жалғыз қалған 4 әжей қамқорлық дағдарыс орталығын паналап келген. Оның екеуі тыл ардагері, бірінің баласы тіпті анасын қалдыратынын айтып, нотариалды түрде рәсімдеген. Жас шағында бейінет кешіп қартайғанда зейнетке зәру болған қариялардың тағдыры тілші бейнематериалында. Ауыр еңбектің табы марапат алған жарқын шақтарда мына ескі суреттер ғана еске түсіреді. Тыл ардагері Тамара Иванқызы сонау 1941 жылы 15 жасынан бастап соғыста жараланғандарды тасымалдау емдеу жұмыстарына араласты. Аштықты еңсерді, бет қарған аязда тыңбай еңбек етті. Барлық бейнет ұрпақ болашағы үшін еді. Ал қазір 90 жастағы қария өзі мәпелеп өсірген балғындарына керексіз жағдайда. Тамара Иванқызы ең болмаса қарттар үйіне де орналаса алмай әлек. Дочке не хочет со мной жить, потому что я надоела ей. Сенен әбден мезі болдым деп, қызым сырт айналды. Бойымда қуат барда, соғысты өткердік. Қазір дымда шамам келмейді. Қызым жұмысқа кетеді, мен жалғыз үйде қаламын. Ас суымды қамдайтын ешкім жоқ. Сол себепті қарттар үйіне орналасқым келеді. Бірақ ол жақ мені алмады. Мен елді, жерді қорғауға қызмет еттім. Енді ең болмаса, мемлекет өз қарауына алса екен. Қартысының туған қызы, яғни нотариалды түрде өзінің анасынан бас тартып отыр. Қазіргі кезде біз мынау Қызылорда қалалық сотына арызданып отырмыз. Яғни осы ата-ананың яғни әрекетсіздігін тану туралы. Сот процесінен кейін біз оны ол кісіні қарттар үйіне орналастыратын боламыз. Қазір Тамара әжей соттың шешімін күту үстінде. Қария мен тағдырлас 87 жастағы Зағипа Бимаханова мен бес баланың анасы Төлеш Құйрықбаеваның да тасбауыр балалары теріс айналып кеткен. Оларды тудым, қақтым, оны міндет қылмаймын, мен міндет қылмаймын. Бірақ шамалы ойлану керек қой болы. Бұл қыздарды оқыттым, бәрін байға бердім. Қалған өмірімді әйтеуір таңғымайтын шығармын. Халық бар ғой, бір нәрсе қылар деп отырмын. Рухани және психологиялық күйзеліске жаңа ұшырауына байланысты қазіргі кезде мамандар, психологтар және де ата-аналармен біз жұмыс жасап жатырмыз, олардың қыздарымен жұмыс жасап жатырмыз. Бұл әлі де болса да уақыт қажет ететін шараларды.
Қамқорлық дағдарыс орталығына жыл сайын жергілікті бюджеттен 20 миллион теңге бөлінеді. Шарасы жандар бұл жерде 2-6 аралығында пайдаланады. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда, Хабар 24. Хабар соңында еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша 1 ақш долларының орташа бағамы 337 теңге 35 тиын. Сауда-саттық көлемі 21500 ақш долларын құрады. Оған қаржы нарығының 21 мүшесі қатысқан. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Арнамыз қосулы болсын, эфирде қайта жүздескенше.